İttaqillâhe haysuma kunta, қайда болсаң да Алланы абайла. Алладан қорық, қадірле, қастерле. Өйткені қай жерде болсаңыз да сізге Алла Тағаланың айтқан шариғаты бар. Сізден қандай да бір сөз шығатын болса, сізден қандай да бір әрекет шығатын болса, сізден қандай да бір мәміле жасалатын болса, біреуге қарай, мейлі саудалық мәміле ма, тағы басқа мәмілелер ма, соның барлығына Алланың айтып қойған үкімі бар. Сол істердің барлығы Алла Тағаланың белгілі бір үкіміне тәуелді болып қалған. Не ол жақсы, не ол жаман дегендей нәрсе. Не біз қай жерде болсақ та Алланы есімізден шығармайтын болсақ, онда менің сол сәттегі шығатын сөзім, әрекетім немесе мәмілем тура жол болмақшы. Алла Тағала ұнап, Алла Тағала ол үшін сауап жазбақшы дегендей нәрсе. Сондықтан Алла Тағалаға біз иман келтіргеннен кейін, оны мойындағаннан кейін, оның бүкіл мен күллі нәрсені көріп тұрмын, мен күллі нәрсені естіп тұрмын, мен сенің ішіңді де білемін, көктердегі, жердегі нәрселерді, жердің астындағы дейін білемін деген аяттардың барлығы бізбен бірге жұмыс жасау керек.